Ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында бой көтерген жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы аяқталды. Салтанатты ашылу рәсіміне аудан халқы жиылып, нысанның ішкі тынысымен танысты. Құрметті Целинград ауданы тұрғындары, құрметті жерлестер, баршаңызды дене шынықтыру сауықтыру кешенінің ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында бұқаралық спортқа, дене тәрбиесіне және балаларға көңіл бөлу керегін айтып өтті. Алтынкерс ауылында заманауи архитектурадағы мектептің құрылысы аяқталды. Жалпы саны 110 орынға шақталған білім ордасы жаңа стандарттарға сүйеніп салынған. Жоба құны 1,5 миллиард теңге. Материал ЛСТК дейді, легкие стальные токосенные конструкции. Ол мектеп енді бірінші бүкіл СНГ-де бірінші мектеп, сонда технологиямен жасалған. Тағы да проекттер бар, бірақ мынау ең бірінші. Ауылымыз үшін үлкен қуанышты жағдай, осындай жабдықталған үлкен біз үшін мектеп салып беріп жатыр. Ауылымызда кішкентай бүлдіршіндер үшін өте керемет жабдықтар бар бұл мектепте. 145 оқушымыз бар, 27 ұстазымыз бар. Барлығына жаңа технологиялық жабдықтармен жұмыс істеуге мүмкіндік беріп отыр бүгін. Жаңа кабинеттер келді, әсіресе химия биологиясы толық жабдықталған. Одан басқа физика, информатика кабинеттері. Разделінай ауылындағы 80 оқушыға арналған мектепте қолданысқа берілді. Білім ордасының құрылысына мемлекеттік бюджеттен 500 миллион теңге бөлінген. Міне өздеріңізбен бірге 9 жылда жаңа мектепті ашып жатырмыз. Бұл күн бәріміз үшін мереке. Алғашында мектеп бір қабатта 25 балаға ғана шақталған еді. 2019 жылы осында келгенде сізде жаңа мектеп керек екен деп айтқансыздар. Міне 2 жыл өткен соң жаңа білім ордасының ашылу салтанатына келіп отырмыз. Ақмола облысында 2025 жылға дейін 43 мектеп салынады деп жоспарланған. Қазір құрылысы аяқталған нысандардың сапасын тексеру жұмыстары басты назарға алынып отыр. Жансұлу Жиенқұл, Дархан Мүжібаев, Дидар Өмірзақ, Көкше ақпарат.